Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, онда сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. Ойын жазғанда біз бір екінші частіне, яғни екінші настройкасына оралайық. Пуск басамыз, пустың жоғарына параметрге кіреміз. Айтпақшы, Windows-ты обновление жасап алу керексіздер, себебі солай Windows Microsoft компаниясы айтып отыр. Игры деген функция бар, клипы деген бар, міне бір-бірден тоқталайық. Қай папкаға сақталатынды көрсетуге болады. Users, users, videos, capture state деп другой папка негізінен мынау жақсы. Сақырайын. А? Xbox support ашылып кетті. Білмеймін не екен. Так, жалғастырамыз кішкене. Открыть папку дейді. Открыть по жарайды, видео, компьютер, капчурсы сақталады, енді, иә, открыть по мнехтандас. Негізінен басқа, так, виси запись фона вермежі, иә, пока идет игра, иә, на басына, иә. Ойын жүріп атқанда включить етуге болады, запись последней версии, дейді, наған түсінбедім, бір минут, солай қала берсін. Виси даже компьютер, иә. Батарейкеден болса, онда галочка қоясыздар, виси запись при, без провода, иә, ана, ноутбукте, компьютерде болсын, ана как ноутбуктегі экранды компьютерге шығарса, онда осы жерге галочка қоясыз. Кішкене скор түсу мүмкін, это может снизить уровень, я ой, так того. Максимал длина записи 4 сағат деп қойыңыз, үзіліп кетпейтіндей. Изменить записи звук при записи игры включить, өшіріп тастауға да болады. Тек қана дауысының сапасын айтпақсы, қараңыздар, қалай болады, қалай деген сияқты, 192 деген сияқты, бірақ мына рекомендуйтесе басында тұра берсін. Бұнамаса, ең қатысына қойсаңыз, онда компьютеріңіз жұмықты болу керек. Кромпус микрофонында да осылай өзгертесіздер, бәрін өзгертіп отырыңыздар, записывать только звук игры деген бар. Жоқ, дауысы да осылай мен сияқты айтып отыруға болады. Повышение качества видеозахвата может повлиять на качество игры 30 кадров в секунду. Дейді, тұра берсін, бірақ сапасын мықты болған қаласаңыз, 60 кадр қоясыз ба. Бірақ качествосы мықты болады, бірақ компьютердің ойын қатуы мүмкін. Солай, высокий десеңіз, стандартный сетке теперь жалпы болады, иә. Керемет, иә. Мына меню игрейдің, мына клипы деген жалғасы ғой, былай айтқанда. Нас параметр фоновый. Иә, әйтеуір наконец-то Windows 10-да өзінің Let's Play түсіруге болатын функциясы бар. Иә, маған арналмаған, себебі мен ойын түсірмегелі көп болды. Шынында мен көбіне ана бандикамен түсіріп жүрдім. Так, толыға оқып кетіңіздер, дополнительный видео о клипах деген бар. Ол Xbox support дейді. Иә, открыли панель камер, чтобы открыть камеру, иә, сөйтіп кете береді. Spotify, любимые песни, дейді, играть своим правилам. Осыны оқып шығыңыздар бәрін, ерінбей. Мынанда да видео шығарған, бөлек онда қарап шығыңыздар, біліп жүремін де бар.